Әлеуметтануға кіріспе. Әлеуметтану пәні нені зерттейді, нені қарастырады? Қандай негізгі түсініктерге тоқталу қажет? Әлеуметтану бұл ғылыми пән, қоғамда адамдар арасында қарым-қатынастарды, әлеуметтік топтар және олардың өзара әрекеттесуін зерттейтін ғылым. Маңыздылығы әлеуметтану қоғамны қалай жұмыс істейтінін және әлеуметтік өзгерістердің қалай болатынын түсінуге көмектеседі. Әлеуметтану нені зерттейді? Негізгі зерттеу бағыттар қандай? Әлеуметтану қоғамды, адамдар арасында қарым-қатынастарды, әлеуметтік топтармен және олардың өзара әрекеттесуін зерттейтін ғылым. Әлеуметтік топтарға отбасы, достар, жұмыс топтары сияқты адамдардың бірігу формалары мен олардың динамикасы. Әлеуметтік институттарға. Жалпы әлеуметтік институттар қоғамда бірнеше топқа бөлінеді. Бірінші негізгі әлеуметтік институт бұл отбасы тарихи тұрғыдан. Жалпы білім беру институттары, дін институты, экономика, саяси институттары. Сонымен қатар жалпы мәдениет және нормалар, әлеуметтік құрылымдар. Әлеуметтануда әлеуметтік қиял ұғымы қарастырылады. Оның мағынасы: әлеуметтік қиял бұл жеке адамның өзінің жеке проблемаларын қоғамдық мәселелермен байланыстыра білу қабілеті. Яғни адамның жеке басына қатысты оқиғаларды жалпы әлеуметтік контекстінде қарастыру. Рөлі: жеке өмір мен қоғам арасындағы байланысты түсіну, әлеуметтік проблемалардың терең себептерін ашу, сыни ойлау қабілеттерін дамыту. Әлеуметтік орта және әлеуметтік мінез-құлық әлеуметтану пәні үшін өте өзекті. Бұл өзара байланыстар мен әсер ету механизмдері. Әлеуметтік орта бұл адамдардың өмірі мен әрекеті жүзеге асатын әлеуметтік және материалдық жағдайлардың жиынтығы. Олар бір адамның мінез-құлқына тікелей және жанама әсер етеді. Әлеуметтік ортаға отбасы, білім, жұмыс, мәдениет және тағы да басқасы. Әсер ету жағынан нормалар, құндылықтар, үлгілер арқылы ықпал етеді. Және әлеуметтік орта адамның мінез-құлқын қалыптастырады. Адамның әрекеті, шешімдері мен реакциясы. Әлеуметтік мінез-құлққа әлеуметтік ортаның ықпалы. Әлеуметтік орта адамның мінез-құлқын қалыптастыруда маңызды рөл атқарады. Әртүрлі орта әртүрлі мінез-құлық қалыптастырады. Мысалы, отбасы баланың алғашқы әлеуметтенудің ортасы. Құндылықтар мен нормаларды қалыптастырады алғашқы. Білім беру бұл жерде мектеп алдындағы даярлайтын бөлім. Білім, дағдылар, әлеуметтік өзара әрекеттесу ережелері. Достар тобы, құрдастардың пікірі, топтық нормалардың әсері. Және бұл жерде бұқаралық ақпарат құралдарында әсерін естен шығармау керек. Ақпарат, идеология, мінез-құлық үлгілерінің таралуы. Әлеуметтік институттар. Бұл қоғамдық қатынастарды реттейтін адамдардың белгілі бір қажеттіліктерін қанағаттандыруға бағытталған тұрақты әлеуметтік ұйымдасу формасы. Олар қоғамның тұрақтылығы мен даму үшін өте маңызды. Қоғамдағы рөлі мен функциясы. Әлеуметтік институттардың реттеуші, тәртіпті сақтайды, нормалар мен ережелерді бекітеді, әлеуметтендіруші, қоғам мүшелерін біріктіреді, әлеуметтік байланыстарды нығайтады. Және әлеуметтік институттар адамдардың қажеттіліктерін қанағаттандырады. Әлеуметтанудың қызметі. Ғылыми, практикалық және дүниетанымдық маңызы. Ғылыми танымдық қоғам туралы объективті білім жинақтайды, әлеуметтік заңдылықтарды анықтайды. Практикалық әлеуметтік мәселелерді шешуге, саясатты жоспарлауға және әлеуметтік болжам жасауға көмектеседі. Дүниетанымдық адамның әлемдегі орны, қоғамдағы рөлін түсінуге, өзінің жеке өмірі мен қоғам арасындағы байланысты көруге мүмкіндік береді.